Бүгін Елордада Астана процесінің 8-ші раунды басталды. Таңертеңнен бері сарапшылар деңгейіндегі екі жақты және көп жақты консультациялар өтіп жатыр. Келіссөздерге кепіл беруші елдер, сондай-ақ Сирия үкіметі мен оппозициясының өкілдері қатысуда. Ресей делегациясын осы ел президентінің Сирия бойынша арнайы өкілі Александр Лаврентьев, Түркия делегациясының сыртқы істер министрінің орынбасары Седат Унал, Иран делегациясының сыртқы істер министрінің орынбасары Хусейн Джабери Ансари бастап келген. Бұл жолы Шамелінде тұтқынға алынғандарды босату, қаза болғандардың денелерін беру және із-түзсіз жоғалғандарды іздестіру бойынша жұмыс тобының ережесін қабылдау көзделіп отыр. Басқосу екі күнге жалғасады, ертең жалпы отырыс өтеді деп жоспарлануда.